Бәні сәлем, күні кеше ғана білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетовтің бірінші сынып оқушыларына әліппені қайтаруын талқылап едік. Бүгінде сол білім және ғылым министрлігі төңірегіндегі дауға қатысты талқылау болайын деп жатыр. Нақтырақ айтқанда, білім және ғылым министрлігінде бұрын жұмыс істеген департамент басқарған Анар Қайырбекова деген кісі қазіргі министр Асхат Аймағамбетов мырзаны 2009 жылы жазған докторлық диссертациясын 2019 жылы қызметтік дәрежесін пайдалана отырып өзгертті. Нақтырақ айтқанда фальсификация жасады деп айыптапты. Анар Қайырбекова ханымның айыптау видеосы 20 минутқа созылған екен, бірақ біз содан кішігірім үзінді көріп алсақ. Таким образом, я заявляю, что Аймагомбетов из боязни быть увлеченным в плагиате и в написании низкокачественной работы, будучи министром образования и науки, сознательно сфабриковал большую часть текстов диссертации и совершил подлог, пользуясь своим служебным положением. Мне услышала Анар Қайырбекова ханым Асхат Аймагомбетов мырзаны докторлық диссертациясын өзгертіп, фальсификация жасады деп айтып отыр. Енді желде осыған қатысты әртүрлі шу болып жатыр, бірақ менің байқағанымша министр Асхат Аймағамбетов мырзаны қолдап жатқан жазбалар көбірек болды ғой деймін. Мысалы, міне Алмас Маратұлы деген қолданушы Асхат Аймағамбетов министр болып тұрған уақытта тындырған бес ісі деп мақтап қолдап жазып отырған жазба жариялаған екен. Мысалы, бұл кісінің ойынша, Алмас Маратұлы деген кісінің ойынша Асхат Аймағамбетов ұбытыны жөнге салды. Және мұғалімдердің қағазбастылықтан құтқарды, ұстаз мәртебесі туралы заң қабылдатты және басқа да атқарған істерін дізіп шығып, бұл министрге тиіспей қояқ деген мағынада пост жазған екен. Міне Дәулет Әшімхан деген қолданушы да, бізде жұмысын дұрыс деп көзге көрінген адамдарды билікте көп отырғызбайды. Керісінше үн-түнсіз отырып, басын ғана шұлғитын жағымпаз ләббай тақсырлардың ғұмыры ұзағырақ болады деп міне осы оқиғаға, осы дауға қатысты өзінің ойын білдіріпті. Айсұлтан Жақыпов деген кісі де мен жалпы үкіметтің толық құрамымен отставкаға кетуін қолдаймын, бірақ дәл қазіргі үкіметтің құрамында жөн түзу бір кісі болатын болса, ол Асхат Аймағамбетов мырза. Осы кісінің басқаруында білім саласында кәдімгідей бірізділік болып, жүйеге келе жатқанын байқауға болады деп қолдау бір білдіріп пікір жазыпты. Айбар Ермекқали деген қолданушы да, білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетовті халық жаппай қолдап жатыр. Қазіргі жүйеде мұндай баққа қол жеткізу үшін министр ашық, шынайы әрі әділ қызмет етуі керек. Деген өзінің ойын жазып қойыпты. Демек, бұл Асхат Аймағамбетовті ашық, шынайы әрі әділ қызмет етіп отыр деп бағалап отырған көрінеді. Нұркен Асант деген қолданушы да, тәуелсіз Қазақстанның тарихында тұңғыш рет халық министрге арша түсіп отыр. Тарихта мұндай ешқашан болмап еді. Меніңше бұл жақсы үрдіс деген ойын жазып отыр. Иә, расында Нұркен мырза дұрыс айтады. Жалпы білім және ғылым министрлігі халықтың арасында ең көп сынға ұшырайтын министрліктердің бірі, және осы уақытқа дейін ешбір министрді халық бұлай қолдамағанын растауға болады. Одан бөлек міне Әрсен Байтұқов деген қолданушы да, қолдарынан түк келмей жүрген азаматтар нақты іс жасап, нақты жұмыс атқарып жүргендерге маза бермейтін болды деп мынау Анар Қайырбекова ханымды бір сөгіп өткен екен. Бірақ міне Жұлдыз Әбілда деген қолданушыға ұқсап, министрліктің жұмысы дұрыс, иә, білім саласында атқарып жатқан еңбектері де орасан деп мақтай отырып, бірақ дейді, егер Қайырбекова ханымның таратып отырған мәліметтер рас болатын болса, онда министр ол үшін де жауап беру керек деген ойын жазып қойыпты. Міне Марат Толбаев деген қолданушы да, министрдің жауабына риза болмай отыр екен. Бұл кісінің ойынша министр өзіне тағылған айыпты үзілді-кесілді жоққа шығарып, халықтың алдына шығып, журналистердің алдына сұхбат беріп, өзінің кінәсіз екендігін ашық айтуы керек сияқты. Ал бұлай тығылып отыратын болса, біз оның кінәсіз екенін қалай білеміз деген сайда пікірін жазып отыр. Марат Толыбаев мырзаның айтып отырғаны, министр Асхат Аймағамбетов Анар Қайырбекованың айыптауына қатысты журналистердің сұрағына
бұның барлығы бүкіл айыптауларды біз сотта шешеміз деп министрдің өзі Анар Қайырбекованың айыптауына қатысты сотқа жүгінгенін айтты. Сонда жаңалық шықты кеше. Сонымен менде бүгінге осы, бұл даудың қай жерге дейін баратын біз бақылау отырамыз. Ал желінің бүгінгі келбеті осындай болды. Азаттықтың желдегі парақшаларына кіріп, лайк басып, пікір жазып тұруды ұмытып кетпеңіздер. Келесі кездескенше.